Бүгіннен бастап Қырғызстан үкіметінің шетелден әкелінетін автокөліктерге салынатын бар салығын өсіру туралы қаулысы күшіне енді. Құжатқа сәйкес салық мөлшері автокөлік қозғалтқышы көлеміне тікелей тәуелді. Яғни әр текше сантиметр үшін 10 цент қосылады. Дей тұрғанмен кедендік төлемдер мөлшерінің өсуі 100 доллардан кем болмауға тиіс. Жаңа тарифтерге қоса жаңа жылдан бастап үкімет кедендік төлемдер мөлшерін 2019 жылға дейін жыл сайын өсіріп отырудың 5 сатылы бағдарламасында жүзеге асырмақ. Министрлер кабинетінде кедендік баж салығының өсуін елге бұған дейін әкелінген автокөліктердің техникалық тұрғыдан ескірген автомобильдер болғанымен түсіндіреді. Ал бұл елдегі жол көлік апаттарының жиілеуіне әкеліп, қоршаған ортаға айтарлықтай зиян келтіреді. Сондай-ақ үкімет өкілдері баж салығының өсуі ел бюджетіне түсетін қаражат көлемін кем дегенде 3 есеге өсіріп, келесі жылы бұл соманы 1 миллиард сомға, яғни 20 миллион долларға жеткізуге мүмкіндік беретінін айтады. Салық мөлшерін ұлғайтудың тағы бір себебі оларды кеде одағы мөлшерлемелеріне сәйкестеу. У нас был два варианта. Бізде екі нұсқа болды. Бірінші нұсқа бойынша белгілі бір уақыт өткенде бағаны күрт өсіру керек еді. Ал мына екінші нұсқа салықты біртінде өсіруді қарастырады. Сондықтан біз осы науқанды таңдадық. Ал кеден одағына өту мәселесіне қатысты біз осындай шешім арқылы автокөлік тасымалдаушыларына біршама жеңілдік береміз. Өйткені егер біз дәл қазір Қазақстан мен Ресейде қолданылып жүрген тарифке көшер болсақ, ол еліміздің азаматтары үшін тым ауыр жүк болар еді.